Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз құжырлы елігіс деп аталған бізім радио беруімізді. Біздің белгілі атақлы әліміміз, ятқан жері енетлі болсын, Ашим Шейхалиев бірнеше еллар артта бір құжырлы хабарды айтқан еді. Бүгін болса, бәлі бізім радио тыңдаушыларымыз сол хабарды, яны қайтаралап сізді тыңламаға шақырамыз. 1957 елден Адығы Хабіл орта школасын әру құтылып, сойыл Растау университетінің историко-филологический факультетіне түстім. Мен оқып құтылған заманда отырып, қайда оқымаға түспі керек деген заманда ойланып, Растауға түскім келді. Неге десен, Растау, Керу, Россияның ең үлкен шаһары, оннан басқа болып Растау Донской казачествоның ортасы болған Новочеркасск шаһарының қасында. Мен сонда оқысам Ноғайдың историясы, культурасы ақында Растаудың городской областной библиотекаларынан, архивлерінен ноғайлар ма қарысқан көп документлер таппа болырман, дедім. Әліп бармай тұрып, мен мұна сөздерді үйді тоқтамыста шалқамнан ятып сөйленімін. Оннан басқа болып, Новочеркасскта сүйтіп пен түстім. 57 жылда Ростовский университеттіге. Сол университетті де әру оқуанымын шоу алмай, шоу алыпта болақты өне десен, бір шоуын алсаң сесияда степенде бермейді. Степендесіз мен анда артымнан ақшай верек адам ек. Сонан себеп, екінші курста шалысып оқып, бізім курс оқу яғынанда, оқуға келу, кету яғынанда, орысшайтсаң посещаемас, успеваемас. Анасың спортта қатнасу бәттен, анасың университеттің культуралық мероприятиелеріне орташылық етуменде бірінші орынды алды. Соға, именно соның үшін, университеттің басшылары бізім курсқа берді үйкен автобус, әм сайлаңыз өзіңіз деді, я ғорып, герой, Севастополь, озан қауғада, қауға құтылғанлыр 11 ел болады. Растаудың ярдысы бұзылған. Соныманда соның ішінде біз оқимыз. Екіншісі маршрут. Барма болақсыз деді. Одесса. Одесса белгілі шахар адамларыны Ол шахардан шыққан, туған, яда яшаған адамлар көп. Соны көргісі келгенлер онда бармаға болады, деді. Бізім курста, өләу Растау университетінде қаппай артысынан көбісі, со бұлайда айтып болмаса да, со Одессада, өзлерінің туған ауылында етіп, туған шахарында етіп,
сүйетіған адамлар көп еді. Сонда барма ашалыз. Олтырдық автобусқа, азығымызды, түлігімізді, сумкамызды алдық, енедіқ. Азау деңізінің керу яғасымынан барады, шашайыл. Мен автобустың сол яғындамын. Сол автобусын сол янда терезелер менім шанамда. Деп қарап бараман аша алдыға баратан ердем да болсам, бір ерге еткен заманда үйкон етіп автобустан 6-7, білкім 10 метр әретті болыр үйкон бейік қазыққа үйкон драннан етілген, ағаштан етілген стрелка язу язылған. Город Ногайск. Мен соны есткен заманда бұлай несін білемен. Якурклуб историясын білемен. Университеттің программасы күшлітті. Со программа таслап, анда сүйгін-сүйгінді етпеге, зат етпеге заман йоқ. Мен айттым, шоферға тіледім, тоқтат. Хайр, тоқтады. Мен түсемен дедім. Анда менім бір йолдасым бар еді. Бочкарев деп. Менмен бірге айырылмай, менім янымда олтырып, лекцияларда затта. Олда артымнан түсті, не затта? Енен ерде язылған дедім, артта қалды этикетка. Ногайск деп. Мен соны, сон Ногайскты барып, құрғым келеді. Ашын, мен де деді күсілігі Одесса. Маға керек туы, Ногайскты сенмен барға бірге барып, құрғым келеді. Женедік, барғамыз. Менің көзімі көрінеді сөзімінде. Икон проспектлер, икон ярасықлы тротуарлар. Тротуарлар орамларда аняқа-мыняқа жүретіған бұрынғы ноғайлар. Сөйтіп маңа көсі соны соларды көліктей көрінен жүрегінде әлезіп. Кірдік, іші толған орыс Ногайск деп неге аталған екен біреуді білмейді. Нау неге аталғанды? Ноғайлар яшайын мұнда, заттай тәйбәлі. Ноғайлар мұнда яшаймайды. Ауын неге аталғанын біз білмейміз. Арып тоқтадық. Біреу айтты, сізге Ногайск шахардың тарихы керек болатан болса, мұнда бар деді музей. Әне со музейге барсаңыз, сіз қайдайды осын бір қабар аларсыз. Музейге кеттік, келдік. Анда мұнда бір бұрынғын оғай киімі, бұрынғын киімнің өзі тұтта сурет. 1819 жылда құралған, 1863 жылға дейін ол тұрған, деп бір екі сондай хабар алдық. Бұғаннан соң қалғандай зат йоқ, біз екімізде сөлігі Бачкарьоктың туған шахары Киев. Киев күйен өдік. Мен саулай бос заманды мұнна Ногайск деген шахармын, нөнің незат еткенін, қайдай болғанын, қашын подробны, точны білгім келіп сведенеді. Дәмен мен со растаудың университетін құтылсам, көп материал ейсам, мен бұныңайдың бұрынғы историясын, культурасын, эпосын, қайдан білейім, литературасын, затын язарман соның ағымдан деп дәме еткемен. А олардың бар екені, мен ақайдың, ақай өзі адамға райтан еді, ашау. Сонан сеп, Борануков, Сайт, Кумуков, Ажисқап, Бұлғар Смайыл деп айтатан еді ақай.
Борисов Келдамраттың анасы Адыгхабылды көп еллар ол милицияда начальник болып қолғытты. Соның анасы Шайдат сол Смайдың қызы Смайлдың. Трукпан қылыш керейд, оның атасы Трукпан Умар. Солар қыстың суық күнлерінде, яздың ісі күнлерінде ақайыны елатан еді, көп таварық айтылатан еді. Әдіге ерін, әр тарғыл, қамбар бәтір, басқа бәтірлер дестанлар, онлаған дестанларды мен кішкі бала болып басымды Юрқанның астынан шығарып тыңлап тұрғаман ол қартылардың, еркеклердің хабарларын түрлерін. Шымнен ойланаман, мен бұларда бұғаттыр ерларда, бұғаттыр әлемет ерларда, ятлауларда, бұғаттыр көп хабарларда қайдайда болсын бір тура зат бар екенне шекленмеймен. Мен үйкен болсам, тоба иншалла оны қайдайда болсын бір институтқа түсіп, а мен о заманда білмей оқмын, институттан да үйкен университет бар екен, а соңында түсіп, мен оны соңына шығарман деп. Растауда неткен заманда 1782 жылға дейін Қобанда, Қобан бойында Қобанның орта ағымынан басылап, деңізге барып құйылатан ернеші 600-700 мың ноғай яшаған. Оның ханы болған Жан Мұхаммед би деп. Хан деп айтылмай, ноғайда би деп айтылған. Жан Мұхаммед би. Хан би деп айтылады. Оның правительствосының председателі басшысы болған Халил Афенді. Олар көп заман мына таудағы қалын шеркеш дейді. Қалын дегені көп. Таудағы қалын шеркешпен достық құрап, Донның керуветінде яшайтан, Растаудың Москва бетінде яшайтан қазақлар манда, орыслар манда достық құрап, әру яшағанлар. Сонда екінші Екатерина ойланады. Россия енді күшейді, оның сауыты көп, адамы көп, бұлайда Грузия, Армения бар, таулардың аяғында. Бір яғында Грузиядында, Армениядында Турция, ана бір яғында Күнтуарында Әдірбіжан, анесінде, қыбыласында Иран. Бұларға бізге яшамаға қиын, бұлар шапқынлық етіп бізді қоймайды деп, орысқа келіп шағып тұрады екен. Енді бұлар соларды соғып алып, Иранға шығатта, Иранды япырып, Индияға барып, Индиядан англичанларды қуып, Индиядың байлығын, оның емісін, оның басқа байлығын қолға алияқ болып мұратланады. Мұратланған үшін со Индияға баратаған, Грузияға, Арменияға, Персияға баратаған елді яғып тұрады 100 мың ноғай. Соны екінші Екатерина әм Россиядың әскерінің ән иконы Суворов, и политикасының ән иконы граф. Солар әрулікпен ноғайды, Қобан ноғайды. Ана Бестау ноғайлар, ана қара ноғай беттегі, олар керекті, олардың соқпақларының яппайды мұнда. Налар, налардың
орысының елін яуып тұрады. Сіз көшіңіз со алдын келген яғыңызға Волгадың аряғына сүйгеніңіз қадыр ел береміз. Сіз сонда яшайтан еңіз, сізді оннан жұнғар деп халық болған, бірге сүйгенің қалмық деп айтылады. Мінеқа қудылар, сіз сонда барыңыз, сіз әділ суылын. Нұғаш айтқан заманда, орысша Волга, оның аряғына көшсіңіз, 600 мың, 700 мың ноғайға батяқ дейік, оға тонау етейік, онымын қауға басыяқ қалқ ең. Қобызым, қобызым, қалай әру даладым. Айташ, қобыз, айташ сен, Матина сүйгенімнің хабарын. Айташ, қобыз, айташ сен, Матина сүйгенімнің хабарын. Қасын қара көзің көп, айтақ сөзім айна көп. Айтар едім сөзімді, Мадина көрсем екен өзімді. Айтар едім сөзімді, Мадина көрсем екен өзімді. Белің сенің бір Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.